Бәріне сәлем, сіз шаш түсумен қиналып жүрген болсаңыз, егерде сізде облысение болса, осы маска сізге супер көмектесетін болады. Оған бізге не керек? Бір ас қасық күріш және бір ас қасық кептірілген гвоздика гүлі. Гвоздика мен күрішті алып, бір стакан суға араластырып, плиткаға қойып, 15-20 минут қайнатып аламыз. Қайнап болған гүліміз бен күрішімізді бөлек бір жерге алып қойып, кішкене суытамыз. Әбден суыған күрішіміз бен гвоздикамызды енді сүзіп аламыз. Бізге оның суы қажет. Суын бөлек сүзгіштен суып болғаннан кейін арнайы шашқа себуге ыңғайлы пульверизаторға құйып аламыз. Дайын болған составымызды шаштың түбіне аптасына 2 немесе 3 рет сеуіп отырамыз. Осы составтың арқасында шашыңыз тез және қою болып өсетін болады. Екінші маскамызда облысениеға өте жақсы көмектеседі. Бізге қажет ингредиент ол кептірілген гвоздика, не ұнтақталған гвоздика, лавр жапырағы мен 1 штук чеснок. Гвоздика, лавр жапырағы мен чеснокқа 1 стакан су құйып, плиткаға қойып, бір қайнатып аламыз. Примерно 10-15 минут қайнау қажет. Қайнап болған составымызды суытып, сүзгіштен өткізіп, арнайы пульверизаторға құйып аламыз. Бұл жасалған майымызды аптасына 2 немесе 3 рет пайдаланып отырсаңыз өте пайдалы. Шаштың түбіне үйкелеу арқылы сеуіп отырасыз. Міндетті түрде жуу қажет. Міндетті түрде артынан шампуньмен жуып аламыз.